Қайырлы күн, ақпараттық арна тікелей эфирінде жұмысын жалғастырады. Студияда Лаура Қуанышқызы, сурд аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Ақтөбе облысының Хромтау ауданындағы жерасты кенішіндегі апаттың мән-жайын тексеру үшін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі арнайы комиссия құрды. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандарының хабарлауынша қаза тапқандар 1,5 шақырым тереңдіктен табылған. Алдын ала болжам бойынша жұмысшылар көміртегі тотығымен уланған болуы мүмкін. Қазір бұл дерекке қатысты Қылмыстық кодекстің 156 еңбекті қорғау қағидаларын бұзу бабы бойынша іс қозғап тергеу жұмыстары басталды. Естеріңізге сала кетейін, кеше кешкілік Хромтау ауданында Весенне Аральчинский шахтасындағы төтенше оқиғада 4 жұмысшы қаза тапты. Тағы бір азамат дәрігерлердің бақылауынан кейін үйіне қайтарылды. На глубине 1,5 километра. 1,5 шақырым тереңдікте жарылыс жұмыстары жүргізілген. Қаза тапқан азаматтарда сол жерден табылды. Денелерінде механикалық жарақаттың ізі байқалмайды. Күйік шалып немесе топырақ астында көміліп қалмаған. Барлығы да Ақтөбе мыс компаниясының жұмысшылары. Бірі тау ісі шебері болса, екеуі жарылысшы, тағы біреуі жүргізуші болып еңбек еткен. Өткен тәулікте Қазақстанға ұшып келген 214 жолаушының ПТР анықтамасы болмаған. Атап айтсақ, Алматы әуежайында 16, Нұрсұлтанда 183, Атырауда 15 адам анықталды. Бұл азаматтар тиісті тексерістен өту үшін карантиндік стационарға жатқызылды. Сондай-ақ, 29 желтоқсанда тест тапсырғандардың нәтижесі белгілі болды. Оған сәйкес 11 жолаушының вирус жұқтырғаны расталды. Елімізде өткен тәулікте 795 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Осылайша ауырғандар саны 154720-ға жетті. Ең көп көрсеткіш Нұрсұлтанда тіркелді. Мұнда бір күнде 120 тұрғынның тесті оң нәтиже көрсеткен. Атырау облысында осы шамалас. Қызыл аймақта науқастар саны 116-ға артты. Алматыда 87, Павлодар облысында 72 жаңа жағдай тіркелді. Жалпы Қазақстанда мамыр-қыркүйек аралығында коронавирустың 140-тан астам түрі анықталған. Ал әлемде белең алып жатқан жаңа британиялық штамды жұқтыру дерегі тіркелмеді, деп хабарлайды санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі. Бүгінгі эпид көрсеткіш бойынша қызыл аймаққа Атырау облысымен бірге Ақмола облысы да еніп отыр. Алматы облысы Іле ауданындағы Іргелі ауылында жаңа дәрігерлік амбулатория ашылды. Енді елді мекеннің 14 мыңға жуық тұрғыны аядай медпункт емес, кең әрі екі қабатты ғимаратта емделеді. Оларға жалпы тәжірибелі дәрігер, стоматолог, гинеколог, психологтармен қатар 20-дан аса маман қызмет көрсетеді. 900 шаршы метрлік мекемеде арнайы қондырғылармен жабдықталған физиотерапия, тіс емдеу, екпе және өзге де бөлмелері бар. Науқастарды жатқызатын күндізгі стационарда қарастырылып отыр. Бұдан былай баса ауырып балтыры сыздағандар аудан орталығы Қаскелеңге қатынамай-ақ өз ауылдарында сапалы ем-дом қабылдайды. Кішкене ғана медпунктта адамдар өте көп қиындық көрді. Дәрігерлерге де обал болды, өйткені заведующий бір кабинетте заведующий, жанында медсестралары бар. В общем, тар, енді ыңғайсыз екені ол айдан анық дүние. Қазір енді көңіліміз қуанып, бүткіл халық қуанып отыр. Мынандай жарық кең үлкен зданияға кіру деген дәрігерлерге енді халық ішінде өте ыңғайлы, қолайлы. Келесі жылға жоспарланып отырған жаңа Долан ауылындағы осындай дәрігерлік амбулатория Қаскелең қаласына 1000 келушіге арналған поликлиника мен 200 адамдық стационарға проектный смета документацияға қаражат бөлінді. Және де жаңа екі ауылға модульный осы дәрігерлік қосын қоямыз. Елордада алдағы мереке және демалыс күндері қоғамдық көлік жұмысы тоқтамайды. Бас санитарлық дәрігердің қаулысына сай қалада және қала маңындағы бағыттарға автобустар қатынайды. Сағат кешкі 11:00-ге дейін тек экспресс автобустар жолға шықпайды. Осыған орай қала әкімшілігі тұрғындарды санитарлық нормаларды қатаң сақтауға шақырады. Қоғамдық көлікке тек маскамен кіріп, электронды жүйемен ғана төлем жасау керек. Ал Алматыда автобустар мен метро қызметі тоқтамайды. Қоғамдық көліктер 1-4 қаңтар аралығымен 7 қаңтарда демалыс күнгі кестемен, яғни таңғы 6-дан кешкі 11-ге дейін жұмысын жалғастыра береді. Қытай билігі коронавирустың шығуын мемлекеттік құпия қатарына жатқызды. Енді індетке қатысты зерттеулер жарияланбас бұрын үкімет жанындағы арнайы комиссияның тексерісінен өтуі тиіс. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, жарғанаттар мекен ететін үңгірлерде бақылауға алынған және 2012 жылы COVID-19-ға генетикалық жақын вирус табылған үңгірде жабылған. Ол дертке 6 адам шалдыққан еді. Еске сала кетейін, коронавирус алғаш рет 2019 жылы
соңында Қытайдың Ухань қаласында тіркелген болатын, әндет шахардағы теңіз өнімдерін сататын базардан таралған болуы мүмкін. Әлемде вакцина қабылдау қарқынды жүріп жатыр, бірақ бұл науқан әр елде әр қалай іске асуда. Бір елде құлшыныс жоғары болса, басқа мемлекеттерде ұмтылыс аз. Әлемдегі вакцинация барысы туралы Ернат Мелсұлы әңгімелеп береді. АКШ-тың 4 миллиондай тұрғыны бар Лос-Анджелесте өрт сөндірушілер вакцина салдырды. Тілсі жаумен күресуге тиіс кейбір мамандар жедел жәрдем жұмысын қоса атқаруда. Сондай-ақ ірі қаланың медицина қызметкерлерде екпіні бірінші болып қабылдап жатыр. Өйткені бұл топтар коронавирусқа шалдыққан адамдармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейді. Бізге COVID-19-ды жұқтырған науқастар өте көп хабарласады. Енді осындай шақыртуларға барып, індетке шалдыққандармен жақын араласқанда аса қорықпайтын болдым. Себебі екпе жасатып алдым. Ал Францияда вакцинаны қарттар үйін тұрғындары салдырып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша жалпы жоспар орындалуда. Бірақ дәрігерлердің өздері асығар емес. Шынын айтқанда, біз кеш қалуымыз мүмкін. Мысалы, Германия 27 желтоқсанда бастаған. Бірақ қазірдің өзінде екпені 45 мың адам салдырып үлгерді. Ал француздар қырын қарап отыр. Оларға вакцинаның қауіпсіз екенін айтып үгіттеуіміз керек. Польша тұрғындары да вакцинаны қабылдауға аса құлшынып отырған жоқ. Соңғы сауалнама бойынша халықтың 40% ғана екпе салдыруға ниетті. Зараз по вибуху пандемии. Вакцина індетті тоқтату үшін үлкен мүмкіндік. Көп адам алса, бұл екпенің тиімділігі артады және індеттен тезірек құтыламыз. Ал Пуэрто-Рикада қарқын күшті. Бұл елде медицина қызметкерлері тіпті түнде де кезекке тұрып екпе салдырып жатыр. Ернат Мелсұлы, Хабар 24. Немістер биыл коронавирустың кесірінен жаңа жылды әдеттегідей атап өте алмайтын болды. Билік мереке күндері қатаң карантинді жеңілдетуге ниетті емес. Шектеулер жағдайында берлиндіктер 2021 жылды қалай қарсы алғалы жатыр. Толығырақ келесі сюжеттен көрейік. Берлин халқы жаңа жылда әдетте Бранденбург қақпасының алдында қарсалатын. Бұл шаһарда Америка күндері қандайда бір іс-шара өткізуге тыйым салынған. Бірақ жақында қақпа жанында сахна орнатылып, көрермендерсіз концерт ұйымдастырылатыны белгілі болды. Мерекеде дәстүрлі салтанатты отшашулар да болмайды. Тұрғындарға мұндай заттарды сатып алып қолдануға тыйым салынған. Мен азаматтардан еш негізсіз көшеге шықпауды сұраймын. Мерекені үйде қарсы алыңыздар. Жаңа жылда Берлин көшелерін 2000 полицей күзетеді. Оларға Гессен мен Баден-Бюртенбергтен келген әріптестері көмектеседі. Берлинде бүгін түскі 2-ден бастап спирттік ішімдік сатуға да тыйым салынды. Ал қонақтарға келетін болсақ, мерекелік дастархан басында балаларды қоспағанда 5 адамнан артық жиналуға болмайды. Жаңа жылды үйімде қарсыламын. Бұған дейін мерекені достарыммен өткізуші едім. Құрбыларыммен серуендеп театрға баратынбыз. Бірақ бұл жолы карантиннен ешқайда шыға алмаймын. Қала сыртына барып қайтпақпын. Карантиннен көп уақыт үйден шықпадық. Сондықтан тауға барып қайтпақшымыз. Көңіл күйіміз жақсы, бірақ шаһар көп өзгерген. Адамдар ара қашықтықты сақтап, қолмен амандаспайды. Қатаң карантин Германияда қаңтардың 10-на дейін жалғасады. Бірақ саясаткерлер оны созу керек деп отыр. Себебі шектеулерге қарамастан дерттен қайтыс болғандар қараса займай тұр. Жақында өлім жітім бойынша тағы антирекорд орнады. Бір күнде дерттен 1000-нан аса адам қайтыс болды. Наргиз Бекмағанбетова, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавронский, Германия, Хабар 24. Осылайша жаңа жылды қатаң карантинде қарсы алатын Германияны келер жылы саяси өзгерістер күтіп тұр. Германия канцлері Ангела Меркель соңғы рет неміс халқын жаңа жылмен құттықтады. Өз сөзінде ел билігін тізгіндеген басшы келер жылы 40-те өтетін сайлауға қатыспайтынын және 2021 жылы өзінің саяси мансабын аяқтайтынын мәлімдеді. Меркель ханым соңғы жаңа жылдық телеуіндеуін пандемия тақырыбына арнады. Темір Фраудың жеке өмірі мен оның саяси мансабы жайлы келесі материалдан көрейік.
Ангела Доротея Меркель, Германияның алғашқы әйел канцлері. Халық арасында темір фрау атанған ол әлемдік саясат аренасында абыройы биік, мерейі үстем саясаткер. 66 жастағы Ангела ханым мамандығы бойынша физик болса да өмірін саясатқа арнады. Еңбек жолын Қатардағы ғылыми қызметкер болып бастаған ол, бүгінде әлемдегі ықпалды тұлғалардың көшбасында тұр. Соған қарамастан қарапайымдылығымен таң қалдырады, тамсандырады. Ол талайды көрді. Миграциялық дағдарыс болсын, қаржылық дағдарыс болсын. Қандай қиындықпен бетпе-бет келсе де, еуропалық құндылықтарды еш ұмытқан емес. Елін қайсарлықпен алға жетелеп келе жатыр. Некедегі екінші күйеуі кванттық химик. Екеуінің де табысы жақсы. Канцлер айлық жалақысы 29 000 евро екенін жасырмайды. Соған қарамастан өте қарапайым өмір салтын ұстанады. Әйел заты боп үлдемен бүлдеге оранбайды. Тіпті бірде 20 жыл бұрын киген көйлегін қайта киіп жүргені жайлы бұқаралық ақпарат жарыса жазған болатын. Ангела Меркель өмірінің 30 жылдан астамын саясатқа арнаған. Ол басқарған кезеңде Германияның экономикалық күш-қуаты артып, әлемдегі ықпалы зорая түсті. Бірақ келер жылы бұған дейін өзі мәлімдегендей, темір фрау саяси мансабын аяқтамақ. Ал сарапшылар Еуропа үшін мұндай тұлғаға пара-пара адамды табу қиын болады дейді. Десе де, Меркель аяғасты айнып қалып, келесі сайлауға қатысар болса, жеңіске жетері анық. Мен канцлердің бойындағы тұлғалық қасиеттеріне тәнтімін. Ол кез келген қиын жағдайда дұрыс шешім қабылдай біледі. Сол себептен келесі сайлауға қатыспайтын жөнде естігенде таң қалмадым. Өйткені соңғы сайлаудағы көрсеткіштер нәтижесі оның партиясы үшін оң болмады. Бұған дейінде ол партия төрағалығынан өз еркімен бас тартып, жақтастарына жаңа төраға таңдауға мүмкіндік берді. Меркельдің қарсыластары оны харизмадан жұрдай, журналистермен жөнді сөйлесе алмайды дейді. Көбіне оның сырт келбетіне сын айтылып жатады. Соңғы кезде темір фраудың денсаулығы да сыр беріп жүр. Ресми кездесулерде бірнеше рет нашар сезінген сәттері камераға да түсіп қалды. Бірақ оның басшылықтан кетуі денсаулығына байланысты емес. Германиядағы парламенттік сайлау келер жылдың 42-ге белгіленген. Христиан демократиялық одағының төрағалығына, одан кейін канцлер лауазымына үміт білдірген әзірге 3 саясат белгілі. Олардың бәрлігі ер адам. Сондықтан Ангела Доротея Меркель Германия тарихындағы тұңғыш әрі жалғыз әйел канцлер болып қала бермек. Назира Омар, Шолпан Найманбаева, Хабар 24, Германия. Түркия халқы биыл жаңа жылды үйлерінде атап өтеді. 80 сағаттық локдаун жергілікті уақытпен сағат 21:00-де басталып, 4-ші қаңтар күні таңғы 5-те аяқталады. Коронавирустың таралуын тоқтату мақсатында енгізілген коменданттық сағатты арнайы жасақталған қауіпсіздік сақшылары қадағалайтын болады. Бұл күндерде азық-түлік дүкендері ашық, дегенмен ел көлемінде спирттік сусындардың сатылуына тыйым салынған. Қоғамдық тамақтану орындары курьерлік қызмет бойынша жұмыс істейді. Сондай-ақ 31 желтоқсан 1 қаңтар аралығында халықтың ең көп бас қосатын қала орталықтары жабылады. Яғни Ыстамбұлда Истикляль және Султан Ахмет алаңы, Анкарада Қызылай алаңы, Қызылайда Гундоғлу алаңына бұған дейін еркін жүретін туристер де кіре алмайды. Айта кетейін, Түркияда бір айдан бері жүйелі түрде демалыс күндерінде коменданттық сағат енгізіліп келеді. Ал Израиль қатаң карантинге қарамастан жаңа жылды тойлауға қызу дайындалып жатыр. Бірақ биылғы әзірлік сәл басқаша сипатта. Бір жағынан вакциналау науқанында қарқынды жүруде. Қазірдің өзінде жүздеген мың тұрғын екпе салдырып үлгерген. Интернет пен телеарна саясаткерлердің құттықтауынан босамай жатыр. Бұл жылдағы үрдіс. Биылғы бір ерекшелік, олар орыс тілді израильдіктерге баса назар аударған. Мұның себебі түсінікті. Жақында кезектен тыс сайлау өтеді. Қасығалды Оливиені соңғы түйіріне дейін жеп қой. Сонда еліміздің орыс тілді қауымына деген көңіліңді. Сайлауда жеңіске жету үшін бәріне дайын екеніңді білдіресің. Коронавирус жаңа жылды тойлауға едәуір түзету енгізді. Палестинаға тиесілді Вифлеемде жылда өтетін шеруге тыйым салынды. Мұндай шектеу тіпті әскери қақтығыстар кезінде де болмаған. Жергілікті христиандар мерекені отбасында атап өтеді. Ал Вифлеемдегі балалар үйінде жаңа жыл карантинге қарамастан тойланғалы отыр. Бұл балалар үйі 150 жыл бұрын ашылған. Мұнда ауыр жағдайда ата-анасынан айырылған жеткіншектер тәрбиеленуде.
оларға мереке сыйлауға міндеттіміз. Израильде басты жаңа жылдық сыйлық вакцина. Егу екпіні қайран қалдырады. Бір аптада 500 000 адам алып үлгерген. Бұл әлем бойынша ең жоғары көрсеткіш. Осы қарқыннан таймаса, жоспар мерзімінен бұрын орындалуы әбде мүмкін. Екпені бірінші кезекте өмірі қыл үстінде тұрған топтар алуы тиіс. Себебі олардың арасында өлім жітім көп. Тек осылай ғана экономиканы оңалтып, бизнеске көмектесе аламыз. Жағдайды қалыпқа келтіру біздің басты мақсатымыз. Бірақ мәселе жетіп артылады. Кейбір ауруханалардың қызметкерлері екпені ереже бойынша 60-тан асқандарға емес, жас туыстарына салған. Сондықтан министр мұндай ауруханаларға вакцинаны ең соңынан беру керек деп айыптады. Ал елдегі карантин тәртібі ақпанға дейін сақталмақ. Ернат Мелісұлы, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Бүкіл әлем болып санаулы сағаттарда келетін жаңа жылды тағатсыздана күтіп отырғанда табиғатта өзінің тосын сыйын топ еткізді. Үндістан астанасы Нью-Делиде күн күрт суытып қаланы тұман басты. Синоптиктер шаһардағы ауа температурасы -3 градусқа дейін төмендейтінін болжап отыр. Бұл мұндай суыққа үйренбеген үнді халқы үшін аномальды құбылыс саналады. Одан бөлек тұрғындарды қалың тұманда әбігерге салды. Салдарынан көшеде көлік қозғалысы шектелді. Күн суық, оның үстіне тұман кесірінен көру мүмкіндігі нашарлады. Өткен жылмен салыстырғанда бұл тұман жиі болған сияқты. Оған не себеп білмеймін. Мүмкін климаттың өзгеруі әсер еткен шығар. Түсініксіз. Ал Жапония халқын қалың қар әбігерге салды. Соның салдарынан әуе компанияларына 150-ге жуық рейсті кейінге шегеруге тура келді. Ауа райының қолайсыздығы темір жол қатынасына да кесірін тигізді. Ал синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Олар алдағы уақытта күн суытып, кейбір өңірлерде жауған қардың биіктігі 1 метрге дейін жетуі мүмкін деп отыр. Қымбатты көрермен, арнамызда шағын жарнама, бізбен бірге болыңыздар. Детский сад на 100 мест открыли. Открыли центр. Акция собрала участников всех действий. Самое важное в стране. Об этом меньше часа назад. Елордада қауіпсіз жаңа жыл шарасы өтті. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті полицейлермен бірлесіп, тұрғындарға өрт қауіпсіздігі туралы ақпарат таратты. Сонымен қатар, пиротехникалық бұйымдарды заңсыз сату фактілері бойынша рейдтік шаралар ұйымдастырылды. Қауіпсіздік қызметінің өкілдері шаһардағы базарлар мен ірі сауда орындарын аралап, сатушыларға өрт қауіпсіздігі бойынша жадынамаларды үлестірді. Жалпы желтоқсан айында 163 рейдтің нәтижесінде 190-нан астам пиротехника тәркіленіп, 700 000 теңгеден астам айыппұл салынған. Аталмыш шара 2021 жылдың 3 қаңтарына дейін жалғаспақ. Пиротехникалық бұйымдар бұл қауіпті. Сол себепті оларды пайдаланған кезде міндетті түрде оның нұсқаулығымен таныс болу керек. Пиротехникалық бұйымдарды үй-жайлардың ішінде қолдануға тыйым салынады. Пиротехникалық бұйымдарды желді күні пайдалануға тыйым салынады. Ағаштардың астында электр желілерін астына тұрып ату тыйым салынады. Семейде жаңа жыл түніндегі қала тыныштығын сарбаздар қадағалайды. Ұлттық ұланның шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-те 11-ші әскери бөліміне осындай міндет жүктеліп отыр. Ұландар шаһардың көпшілік орындарында патрульдік қызмет атқарады. Айта кетейін, 2020 жылы жедел мақсаттағы батальон 40 шақты қылмыс пен 130-дан астам заң бұзушылықтың алдын алуға атсалысты. Ал коронавирусқа байланысты жарияланған төтенше жағдай кезінде карантин талаптарының орындалуын қадағалаған болатын. 55-11 әскери бөлімінің сарбаздары жаңа жылдың мереке түні қыстың аязды боранына қарамастан жауынгерлік қызметті атқарады. Кез келген құқық бұзушылық осы сарбаздардың басты назарында.
Атырау қаласында 91 метрлік ту тұғыр орнатылды. Сондай-ақ алаңда Қазақстанның картасы мен елтаңбасы бейнеленіп, еліміздің әнұраны алтын әріптермен жазылған. Ал нысанды Қазақстанның тәуелсіздігін білдіретін алтын қанаты бар екі қар барысы күзетеді. Қала көркін келтірген бұл безендіру үшін демеушілер 2,5 миллиард теңге жұмсаған. Аумақ ақ мәрмәрмен безендірілді. Ұсақ материалдардың бәрі Түркиядан алынған. Облыстық құрылыс басқармасының хабарлауынша, монументтің құрылысы 2 жыл 2 ай ішінде аяқталып отыр. Айта кетейін, бұл ту тұғыр былтыр құрылысы бітпей жатып, құлап қалумен елдің есінде қалып еді. Осы жолы жауаптылар ешқандай олқылық болмайды деп сендірген. Жұмыс барысында қауіпсіздік қатаң қадағаланып, түрлі елден келген мамандар қайта-қайта тексеріпті. Проект флагштока был начат в 2018 году. Тутығырдың құрылысы 2018 жылы басталды. Оның бейіктігі 91 метр. Бұл еліміздің тәуелсіздік алуымен байланысты. Жоба тутығырдан мәрмәр композициядан алтын қанатты екі барыс пен оң және сол жақтағы су бұрқақтардан тұрады. Ол қазір жұмыс істемейді, бірақ жазда біз оларды іске қосамыз. Сондай-ақ көгалдар мен гүлзарлар да болады. Мұның бәрін жоба аяқталғаннан кейін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің қарауына береміз. Жаңа жылды әркім әр қалай қарсы алады. Біреулер отбасымен, енді біреулер жора жолдастармен дастархан басында ақ тілектерін айтып, көңіл көтеріп жатады. Алып шаһар Алматы жұрты да жаңа жылды асыға күтіп отыр. Мереке қарсаңындағы қала тұрғындарының көңіл күйін біліп қайтқан тілшіміз Жандос Айтбайдың репортажына назар салыңыздар. Әдетте осы күн Алматы көшелерін аяз ата мен ақшақар кезіп жүретін. Биыл әлемдік пандемияға байланысты біраз шектеулер қойылды. Дегенмен қаладағы қарбалас саябырси қойған жоқ. Біреулер азық түлік алуға асықса, енді біреулер сыйлық таңдап шар құрып жүр. Қала тұрғындарының біразы жаңа жылды отбасылық мереке десе, енді біреулер бұл жастардың қуанышы деп қабылдайды. Ал композитор Артық Тоқсанбаев жаңа жыл балалық шақтың мерекесі дейді. 60-шы жылдардан осы есімде бар. Ол кезде бала кезіміз. Ең алдымен Шырша, ол қазіргідей мына ағаш Шыршаның иісі, қазіргідей мына не емес, мына пластмастан жасалған Шыршалар емес, ол кезде үлкен мектептерге, балабақшаларға, соңғы мына біздің театрларда мына көшеде тұрған Шыршалар табиғи Шыршалар болатын. Оған Шыршаның бұтақтарын үлетін ойыншықтарын бәрі көбісі өзі қолдан жасалған қағаздан, біз балабақшада, мектепте қағаздан сол ойыншықтар дайындап, неше түрлі нелермен бояп үлетінбіз. Қазір жаңа жылдық мереке жайлы жұрттардың пікірі әралуан. Бұл мұсылман елдердің мерекесі емес дейтіндер де бар. Жыл басы Наурыз деп түсінетіндер бұл мерекеге аса мән бермейді. Солардың бірі Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері Ислам Байрамуков. Мен жеке басым айтатын болсам, өйтіп бұны улатып-шулатып ешқандай тойламайды екен, шыны керек. Қазір болып жатқан жағдайды көрмейсіздер, жолда кептеліс, дүкендерде кептеліс, барып алады, айтыр сыйлық алады, енді ол жаман емес. Бізде де енді Пайғамбарымыз айтып кеткен ғой, бір-біріне сыйлық жасаңдар, өйткені жақындастырады, қарым-қатынастарың жақсы болады деп. Ол өте жақсы нәрсе. Ол тек қана бір күнде емес, күн сайын, күніге бір сөз айтсаң, ол жақсы, ол да сыйлық. Әрине, әркімнің өз көзқарасы бар. Жаңа жыл қарсаңында өткенді саралап, болашаққа болжам жасайтын кез деп білетіндер баршылық. Қазақ арымшыл халық. Ақ дастархан басында ақ тілектерін айтып, жаңа жылдан тек жақсылық күтеді. Ендеше есік қағып тұрған 2021 жыл еліміз үшін, барлық отбасы үшін мерекелі де берекелі жыл болғай. Жандос Айтбайұлы, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Қымбатты көрермен, осы сәтте келіп түскен ақпараттар легі осы, санаулы сағаттардан соң жететін жаңа жыл берекелі болсын дейміз. Жүздескенше.